Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – нәтиже сабақ. Мен не үйрендім? Бүгін біз сендермен уақыт бөлімін қорытындылаймыз. Осы сабақта сендер негізгі түбірге жұрнақ жалғау арқылы туынды сөз және түбірлес сөздердің мағынасын ажыратасыңдар. Мәтін мазмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған сұрақтар құрастырасыңдар және жауап бересіңдер. Берілген ребусты шешіңдерші. Ребусты дұрыс шешсеңдер, келесі оқитын мәтініміз не туралы болатынын біле аласыңдар. Мұнда сабын және бақа берілген. Ребустың шешуі – сабақ. Ендеше мәтінімізді бірге оқиық. Сабақтың о бастағы мағынасы тіпті басқаша. Араб тіліндегі сабақ сөзі – таңертең деген мағынаны білдіреді. Оның ауыспалы екінші мағынасы – таңертең келу. Оқудың көбіне ертеңгілікте басталатынын ескерсек, сабақ сөзінің таңертең оқуға келу мағынасын беретіндігін байқаймыз. Балалар, мәтінге қандай ат қояр едіңдер? Мәтінге мен сабақ деп ат қойдым. Мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беріңдерші. Сабақ сөзінің тура мағынасы нені білдіреді? Сабақ сөзі таңертең деген мағынаны білдіреді. Ал сабақ сөзінің ауыспалы мағынасы қандай? Оның ауыспалы мағынасы таңертең келу. Сабақ сөзі қай тілден енген? Сабақ сөзі араб тілінен енген. Ал енді балалар, жұмбақты шешіп көріңдер. Мұртын сипап күн бойы, бетін сусыз жуады. Тысырды аңдып түн бойы, тышқанды көп қуады. Жұмбақтың шешуі? Мысық екен. Ал сендер дұрыстап алдыңдар ма? Балалар, жұмбақтағы қарамен жазылған сөздерді бірге оқиық. Сусыз, тышқанды. Бұл сөздерді сөз құрамына талдаңдаршы. Сусыз сөзіндегі түбірі – су, сыз – жұрнақ. Тышқанды түбірі – тышқан, ды – жалғау болады. Бұл сөздің қайсысы туынды сөз? Ия, балалар, мұнда сусыз сөзі туынды сөз. Себебі туынды сөз дегеніміз түбірге жұрнақ жалғау арқылы жасалған сөздер. Ал енді балалар, қазір бізге берілген тық және ші жұрнақтарымен туынды сөздер жасаңдаршы. Астық, достық, қыстық. Келесі жұрнақ. Биші, әнші, төреші. Ал сендер қандай туынды сөздер таптыңдар? Берілген тақырыпты және тірек сөздерді оқиық. Кітаптар мұңы, мектеп кітапханасы, кітапханашы, жыртылған кітап, жыл соңы, сызылған кітапша, мұңдарын шағу. Ал енді балалар, осы тірек сөздерді қолданып және тақырыпқа сай әңгіме құрастырыңдаршы. Балалар, құраған әңгімелеріңді салыстырып көріңдер. Кітаптар мұңы. Оқу жылының соңы. Мектеп кітапханасына жыртылған кітап пен сызылған кітапша қатар келді. Олар бір-біріне мұңын шаға бастады. Жыртылған кітап, мені бір сотқарбай деген бала оқуға алды. Жыл бойы мені оқудың орнына лақтырып ойнады. Көтеріп жүруге ауырсынды ма? Кейде өзіне керекті бір беттерді жыртып алатынды шығарды, деп жылап жіберді. Менің де оңып тұрғаным шамалы. Адырбай деген баланың қолына түсіп, бір жыл болмай мына күйге түстім. Жазу жазып, суреттерді сиямен бастырып, сызып тастады, деп күрсінді сызылған кітапша. Бұлардың сөзін тыңдап тұрған кітапханашы не айтарын білмей тұрып қалды. Балалар, сендер Сотқарбай мен Адырбай сияқты кітап
кітаптарды жыртып, сызбайсыңдар ғой. Кітаптарды ұқыпты ұстаңдар. Себебі бұл кітаптарды сендерден кейін басқа балалар да қолданады. Ал енді мәтіннен балалар, түбірлес сөздерді табыңдаршы. Түбірлес сөздер дегеніміз бір түбірден тұратын сөздер екенін естеріңе салайын. Мұндағы түбірлес сөздер: кітапхана, кітап, кітапша және кітапханашы. Осы сөздерді сөз құрамына талдаңдаршы. Кітап түбірі кітап, кітапша түбірі кітап, ша жұрнақ. Кітапхана түбірі кітап, хана жұрнақ. Кітапханашы түбірі кітап, хана жұрнақ және шы жұрнақ. Мұндағы ортақ түбірі кітап сөзі. Келесі сөздерді бірге оқиық. Кезекшіге, достықты, сөздік пен, іскер, сыйлық, уақыты. Осы сөздерді сөз құрамына талдаңдар. Түбірін, жұрнағын, жалғауын анықтаңдар. Кезекшіге түбірі кезек, ші жұрнақ, ге жалғау. Достықты түбірі дос, тық жұрнақ, ты жалғау. Сөздік пен түбірі сөз, дік жұрнақ, пен жалғау. Іскер түбірі іс, кер жұрнақ. Сыйлық түбірі сый, лық жұрнақ. Уақыты түбірі уақыт, ы жалғау. Келесі сөздерден артық сөздерді табыңдар. Және ол неге артық, түсіндіріп көріңдерші. Бала, балақай, балақан, баламен және балалық. Қай сөз артық? Мұнда баламен сөзі артық. Себебі ол түбірлес сөз бола алмайды. Қалғандары түбірлес сөз. Келесі сый, сыйлау, сыйлық, сыйлы. Бұл сөздерде артық сөз бар ма? Жоқ балалар, бұл сөзде артық сөз жоқ. Өйткені бұл сөздер түбірлес сөздер. Ек, егін, егіндік, егінші, егінді. Бұл сөздерде артық сөз егінді. Қалған сөздер түбірлес сөздер. Енді түбірлес сөздердің ортақ түбірін табайықшы. Бірінші сөздер тобында бала ортақ түбірі. Екінші сөздер тобындағы ортақ түбір сый. Ал үшінші сөздер тобындағы ортақ түбір ек сөзі. Балалар, осы бөлімде өткен тақырыптарды қорытындылау мақсатында сөз жұмбақты шешіңдерші. Бірінші сұрағымыз: түбірге жұрнақ жалғану арқылы жасалатын сөз туынды сөз. Екінші, ағамда алтын сағат бар сөйлеміндегі алтын сөзі қандай мағынада қолданылған? Тура мағынада қолданылған. Үшінші, шы, лық, лік қосымшаның қай түрі? Бұлар жұрнақ болады. Алтын уақытыңды бағала сөйлеміндегі алтын сөзі қандай мағынада қолданылған? Ауыспалы мағынада қолданылған. Және соңғы сұрағымыз: біл, білім, білімді сөздері қандай сөздер? Бұлар бізде түбірлес сөздер. Балалар, сендер сұрақтарға дұрыс жауап бергендеріңе сенемін. Бүгінгі сабақта сендер нені үйрендіңдер? Негізгі түбірге жұрнақ жалғау арқылы туынды сөз және түбірлес сөздердің мағынасын ажыраттыңдар. Мәтін мазмұны бойынша пікір білдіруге бағытталған сұрақтарға жауап бердіңдер. Бәрекелді балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.